Сәлем достар, сіздер Нұрдәулет пен Әділеттің каналындасыздар. Және де бүгін біз Аружанға пранк жасайтын боламыз. Достар, алдындағы видеоларда көрген боласыздар. Мен Аружанға сөз салған болатынмын. Және де сол Аружанға пранк жасаймыз, достар. Бұл бірінші Аружанның бірінші түсетін видеосы осы каналға, иә? Өте күшті видео болайын деп тұр. Осы видеоны до конца көріңіздер. Және де Аружанды қалай шынына тиетінімізді көретін боласыздар, достар. Ал кеттік, бірінші пранк үшін менде күшті бір идея келіпті. Әділет, соткаңда келші сен. Типа қазір Аруға звондаймыз да ше. Короче, бүйтеміз қазір, походу көресіздер. Достар, Аружанға звондап жатырмын. Қазір қарасаңыз, күшті пранк істейміз қазір ше. Алло? Не ғой, кеше сенде салондарыңа барып едім ғой мен ше. Сол кезде ше сағатымды қалдырып кеттім, соны алып қала саласың ба? Суретті ма, иә. А, болды онда, қанша уақытта келесің? 10 минутта боламын ғой. 10 минутта болды онда, давай онда, иә. Пока. Достар, оны, короче, Аружандар білесіздер, салоны бар, өздерінің сұлулық салоны, сол жақта жұмыс істейді. Қазір сол жаққа машинамен келеді да, и машинасын жай ұрлап кетеміз, Әділет, ә? Давай ма, күшті пранк, давай кеттік, 10 минутта сол жақта болуымыз керек. Салонның жанына келіп тығылып тұрмыз, короче, ана шетте салон ше, ол жерде кустардың арасында тығылып тұрмыз. Қазір осы машина магазинге қарай кіріп кетеді, салонына қарай. Сол кезде жай машинасына отырып аламыз да, айдап қашып кетейік, реакциясын көретін болайық, достар. Мә, адамның машинасын ұрлап алса қорқып кетесің ғой. Кел, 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 кел. Міне, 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 тоқтап отыр, тоқтап отыр. Жай, жай, көріп қалмасын, көріп қалмасын. Ё-моё. Мәссаған. Біз көріп қойса тағы. А то бүкіл, біз көріп қалса бүкіл планымыз бітіп жатыр. Аман, аман, аман. О, машинасын ашық тұр. Ай, ей, қайтадан келе жатыр. Ей, көріп қалмасын, біз көріп қалмадық ма? А? Достар. Аман, кетіп барады, кетіп барады. Кет, жай, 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 жақындай бер, жақындай бер. Кет, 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 кет. Давай, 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 давай. Машинасы отыр, отыр, отыр. Кет, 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 давай, отыр, отыр, отыр. Ұста, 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 ұста. Да, әке. Ұстадым. Сыймай қалдым. Машинасы ма? Е, кеттік, шығып жатқан жоқ. Давай, давай. Шығып жатқан жоқ. Давай, кеттік. Ұрлап кетіп бара жатырық. Сол, міне, Kia. Ой, Honda. Honda ғой. Kia деп отыр ғой. Машина кеттік, барайық Аружанға қарайшы, иә? Давай, давай. Кеттік, кеттік, кеттік. Так. Болды. Как қызық болайын деп тұр ғой. Аружанның машинасын тығып қойдық. Және де біз, короче, салонның алдына келіп тұр ғой. Қазір машинасы жоқ екенін көреді да, Әділет. Шок болайын деп тұр ол, мәссаған. Ей, міне шығып тұр. Е? Шок қой тұр. Машинасы жоқ. Кімге звондап отыр? Е, полицияға звондап жатқан жоқ па? Маған звондап жатқан жоқ. А? Қазір сөйлеп қалды. Маған звондап. Кәні? Қазір. Ей, ой, қорқып отыр. Тұрың, қараса, тұрың. Қараса, қорқып тұр. Маған звондап жатқан жоқ. Кімге звондап отыр енді? Білмеймін. Ё-моё. Е, кәні саған звондап отыр ма? Міне. Алло? Жан, қайдасың? Мен ба, үйдемін ғой? Тұр, далаға шықтым. Қалып. Жаңа ғана келгем ғой салонға. Машина жоқ, қалай сонда ол? Иә, білмеймін, от алдырып тастап кетемін, қазір шығамын деп. Ой, өшіп кетпейсің ба? Ұрлап кеткен бе біреу? Мен бір минутта шығамын деп кетіп қалдым ғой. Ой, бұл Кабаровка күтіп тұр, е? Қорқпа, қорқпа, ештеңеден қорқпа, Кабаров. Давай. Давай да, қазір келемін. Типа келгендей сияқты болайық та. Бірақ біз и так бағана бері ұзақтамыз ғой. Жан! Ей, не болды? Машина? Қақта сен машина? Білмеймін, жоқ. Кім ұрлап кетті сен машинаны? Білмеймін. Ойбай. Машинаны құлттап өшіріп жүрмейсің ба? Енді бір минутта шығамын дедім ғой мен. Ой, кондер қосып тұр ма еді? Иә. А кондер қосып тұрғансың барып, типа, не істемегенсің ғой, сен өшірмегенсің ғой. Иә. Іші суып тұрсың. Кеттік, жүр онда машинаны іздейік, кеттік мен машинаны бүгін. Короче, ана жақта ма бір жақта көріп қалармыз, ә, жолдан. Болмаса амал жоқ, полицияға звондайық енді. Сен машинаң жоқ енді, туй бір ше. Әйтпесе 10 миллион теңге тұратын машина ғой ол да. Ұрлап кетсе, ё-моё, обидно болады ғой. Е? Эх, жан, жан. Құттық жүру керек қой машинаны деген. Ё-моё. Қаяқтан табамыз енді, қазір вообще таппайтын болып қалсақ ше. Обидно болады ғой. Кеттік көрейік енді. Енді бір ше олай болмайды ғой жан енді. Не істейміз енді? Білмеймін. Е, мынау кім машинасы мынау? Ей? Е, менің машинам ғой мынау. Мен сенің машинаң ба? Жан, бұл саған пранк. Ту, сендер айдап кеттің. Е, біз ұрлап кеткенбіз машинаны, Әділет екеуміз. Короче, сені күтіп, сен машина құлыптамайтынын білдік та. Сол, жай айдап кеттік. Бұл ырзасың ба? Саған бұл пранк бұл. Машинаң. Қуып кеттің ба? Мә, кілті менде. Мә, кілті. Кілтің қалдырып кеткен ғой ішінде. Пранк істеп жүрді. Е, саған пранк бұл. Сол кезде қызық болды. Күшті күн болды, ё-моё. Кәне жақта мороженое бар, мороженое жейікші. Мороженое? Иә. Кәне жақта ма? Иә. А, құйылма мороженое. Давай, давай, сен әкесі бар онда. Күте тұрамыз. А, болды, болды, давай, давай. Е, әлі өшпей деп күшті дейді. Қандай, қандай? Е, екеуміз де біреу мен екен ғой, е. Қандай, қандай? Ютубтан қостың ба? Давай, давай, типа өтіріктен. Е, давай сен чехолын түсірген сияқты боламыз жерге ше. А? А, ойбай, кешейін онда саған ақша беріп жіберемін. Давай, давай, баса, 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 баса. Буси, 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 буси. Ей, ё-моё! Жан! Сен телефон байқамай құлатып алды. Телефонды құлатып алдық. Е, кешірші, экранмен құлады еще. Ту, новый ғой бұл. Ту, еще қанша 16 Pro Max па? Ту, бір кешір, жан. Мә, кән экран вообще жөндеуге келмей ма? Ё-моё. Әдет, не құлатып алдың жерге? Мә, Жемейміз енді мороженое. жан, кешірші бізді. Бұны. Мә, болды, жөндеп беремін ақыл ма? Әдіс, жөндеп берші. Ақылай мақалай сүп. Ту, екінші пранк қой. Саған пранк екінші. Шошып кетсем. Әділет еу мандраж болып өзінің соткасын лақтырып жіберді жерге қарай. Давай, өзің чехол лақтырасың. Соткасын лақтыра сал. Саған пранк үшін, пранк істеу үшін. Е, мә, саған. Достар, егер де осы пранктар қызық болып жатса, лайк, коммент және де подписка батырмасын басыңыздар. Е, Е, Болмайды ғой ондай. әлі бұл ше, бұл тоқтамайды, тағы да пранктар жасаймыз. Е, кеттік, мороженое жеп алайық бірінші, е? Иә. Мороженое алып бересің бе сен? Иә, мороженое беремін, кеттік. Мороженое тәтті болды, күшті болды, маған қатты ұнады ше. Әдет, саған ше, сендерге қатты ұнады ма? Иә, күшті екен. Е, давай, іш пысып кетті да, бір челлендж ойнайық, челлендж. Екеуің ойнасаңдаршы. Да, иә. Короче, бүйтесіңдер. Екеуің бүйтесіңдер, екеуің де ше. Бүйтіп ойларың керек. Өйстіп кішкене артқа қарай өйсту керек та. И аспанға қарап көзің жұмып тұруың керек. Кім ұзақ тұрады, сол ұтады. Иә, мақұл ма? Давай, кенде, давай. Давай, бірінші арқаларын бүйтіңдер. Аха. Иә. Аха. Короче, көзің жұм. Аха, аха, аха. Болды, иә, өйстіп тұрыңдар. Тура өйстіп, иә. Көзің жұмып тұр. Әлет кетеді. Әлет, болды, үндемей тұра бер сен. А то ше, сөйлесең, не істеп кетесің? Иә, иә, болды. Тұрсын, тұрсын. Сен не қарап отырсың, сен аны қарауға болмайды ғой. Ұтылдың сен, болды. Қойшы. Иә. Сен кетіп қалдыңдар ғой. Пранк істеп маған. Саған тағы да пранк. Тағы алданып қалдым мен. Е, қызық пранктар болып отыр, е. Күлкілі. Қой, жан, сені неге апарып тастайын ба үйге? Ей? Мысық. Мысықтың дауысы шығып отыр ма? Әлет, сен ба? Мен емес. Мяу, мяу деп отқан. Ә? Не дауыс шығып отыр? Ей? Багажникте ма? Білмеймін. Мен мысықтан қорқамын. Қорқасың ба? Иә. Чё за? Мысық па? Қаяқтан шығып отыр, көр. Кәдімгі іштерден шығып отқан жоқ па? Аттарда жоқ, жоқ. Көрші, ана іштерді іздеп, іздеп. Жоқ мына жақта. Ә, қаяқтан шығып отыр? Е? Е? Шықты. Түсінбей тұрмын енді. Кіріп кеткен ба жаңа? Паркке Мысық қалған кіріп кетіп. кезде. Қаяқтан шығып отыр, е? Біз астына түсіп. Е, мен жоқ, қорықтым. Қаяқтан шығып отыр? Иә. Қаяқтан шығып отыр? Жоқ қой мысық. Сізге пранк. Ту. О, саған пранк. Тағы да алданып Төртінші пранк, иә, короче. Саған күшті пранк жасадық, иә, достар, е? Мәссаған, қорқып отыр ғой. Мысықтан жаман қорқады ғой, ше. Достар, егер де осы видео қызық болса, Лайк, коммент және де подписка батырмасын басуды ұмытпаңыздар. Және де келесі видеоларда кездескенше, және де Арумен тағы қандай видеолар түсірейік, соны комментке жазып кетіңіздер, иә? Иә. Иә, достар, пока. Пока.